театр ансамбльдің шығармашылық концертіне жиналған көрермен қарасы көп болды. Ән кешінде 70-ші, 80-ші жылдар хитке айналып, халық арасында кеңінен тараған әндер орындалды. Концертімізде адамдар лық толы болды. Соған өте ризамыз. Осы мерейтойды өткізу үшін көп еңбек жұмсалды деп айтуға болады. Және де осы топты құрған Балтина Сауле Рамазанына рахмет айтамыз. Осы кісі осы мерейтойда болып, әдемі кешімізді тамашалады. Ән кешінде шырқалған 70-ші, 80-ші жылдардың аса танымал хиттерін жұртшылықтың әлі де сүйіп тыңдайтыны байқалды. Кештің басты мақсаты да осы: келген көрерменге жалындаған жастық шағын еске түсіру, қазіргі жастарға ретро-әндердің құдіретін түсіндіру еді. Топ мүшелерінің сөзінше, олар үшін тыңдарманның көңілінен шығу маңызды. Себебі дәл сол кездегі, яғни 70-ші, 80-ші жылдар дағы ретро әндер бүгінгі аға буын өкілдерін түрлі естеліктермен байланыстырады. С нашим вот отчетным концертом мы хотим сделать, как сказать, турне или как по Володарской области. Не только по Володарской, да. Ну и вообще, да, может расшириться. Планов вообще много. Мечты у нас такие грандиозные. За рубежом выступать, за рубежом. Да. Планах, да. На следующий год нам поехать за рубеж и показать, что такое ретро-музыка. Осылайша сағындырған сонау жылдарды әннің құдіретімен еске түсіретін кеш тыңдарман көңілін бір серпілтіп тастады. Назерке Қанағат, Ринат Абдулкаюмов және Нияз Смағұл, Ертіс Информ.